Коронавирус диагнозымен жансақтау бөлімінде жатқан 5 науқастың біреуі ауыр халде. Қалған 4-теуінің жағдайы да мәз емес. Ал соңғы тәулікте COVID-19 вирусын жұқтырудың тағы 6 жағдайы тіркелді. Соңғы 6 деректе Қызылордада тіркеліп отыр. Қазір мамандар жансақтау бөлімінде жатқан науқастардың денсаулығына алаңдаулы. 4-теуі зейнет жасындағы азаматтар, біреуі 78 жылғы азамат. Барлығының да мына коронавирус инфекциясынан бөлек өздерінің бұрын есепте тұрған науқастарының түрі бар. Оның ішінде жүрек қан тамыр аурулары бар, өкпе тыныс алу жолдарының аурулары бар, қант диабеті бар. Негізінен екі науқастың жағдайы осы коронавирус инфекциясының өршуіне байланысты болса, қалған үш науқастың жағдайы негізгі науқастарына байланысты ауыр деп бағаланып отыр. Ал мына өте ауыр жағдайда жатқан науқастың оның да жаңағындай негізгі аурулары, есепте тұрған аурулары бар, бірақ дегенмен қазір жағдайының ауырлауы осы коронавирус инфекциясына байланысты, өкпе қабынуы жағдайына байланысты ауыр болып отыр. Жалпы аурудың өсу динамикасы облыста 3,9%-ді құрап отыр. Алдындағы айтқан жағдай бір ауданның көлемінде тіркелгендіктен орын алған болатын. Ал біздегі жаңа айтып отырған 10 жағдайлар бұл облыс көлеміндегі тіркелген жағдай. Және біздің аймақ, мынау республика бойынша аймақтардың өсім қарқынына қарай бөлгенде 5%-ке дейінгі өсім аймағына жатады. Өсу қарқыны сол 3-9%-тен әлі асқан жоқ. Осыған байланысты біздің аймақта дәл осы жақын арада карантин шаралары күшейтіледі деген мәселе күн тәртібінде тұрған жоқ. Бірақ дегенмен де осы бір күнде 10 жағдайдың тіркелуі және қарым-қатынас арқылы жұғуы және кейінгі кезде осы емханаға келген науқастардың ішінен ошағы анықталмаған науқастардың тіркелуі бізді қатты алаңдатып отыр. Егер осы қарқынмен ары қарай өсім қарқыны өсетін болса және ошағы анықталмайтын науқастар көбейетін болса, бұл коронавирус инфекциясының індетінің етек алуына әкеліп соғуы мүмкін.